Хай, сәлем, достар! Сіздермен бірге YouTube Қазақ. Бүгінгі видео бізде Minecraft Pocket Edition'дағы летсплейіміздің екінші бөлімі. Бүгінгі бөлім мен үшін өте қуанышты, достар. 5 лайк жиналды әйтеуір дегенде. Әйтеуір дегенде 5 лайк жиналды. Мен өзім былай видеоға түсірмей ойнадым. Қазір көреміз. Қазір, қазір, вау! Мінекей, достар, көріп тұрғандай, ауыл таптық біздер. Сосын және де мен мына жерге, мына жерге және де мен мына жерде жасадым. Так, мына жерде біздер қазір дұрыстап бәрін обзор етіп көрсететін боламын дұрыстап. Ал кеттік, бастаймыз. Так, видео түсіріп жатыр ма? Қарап жіберейік бір. Так, түсіріліп жатыр. Ал енді кеттік. Хоп. Мынау бізде мал қора, арт жағы қорамыз. Мал дейді ғой енді. Мал қора, қорамыз мынау біздің. Ал мынау біздің үйіміз. Үйімізді былай етіп, мына жерде полка, кетті, екі сандық бар. Ауыл. Мен негізі қай жақтан келгенімді айтайын ба? Мен мына жақтан келдім. Мына тауларды көріп тұрған боларсыздар, ана тауларды. Сол тауларды асып, бері қарай келдім. Мына сандықтың ішіндегі заттардың бәрін алып кеттім. Енді екінші осыған кіріп қарадым, ер бар ма деп. Ер жоқ, сандықты сындырып алып, бәрін біраз. Короче, достар, бүгінгі видеода не істейміз? Бүгінгі видео біздер мал қамаймыз қораға. Тауық, тауықтарды, тауық қамаймыз, мал. Короче, қой мен сиыр қамайтын боламыз және де мында бірдеңе басып тастапты ғой. Так. Мында бірдеңе басып тастапты. Так. Хоп. Мынаны алайық та, және мынаны алайық. Так, бізге енді мынандай пшеница мен мыналар керек, сосын мынаны алып тастайық. Кеттік ал. Бірден айтайын, достар, зомби қосылып тұр. Бағана көрген болса, сложный. Қосылып тұр, сложный. Так, егер тек қана төрт сериядан тұрады, ал кеттік. Бірінші қойды, сиыр мен қой қамайтын боламыз. Шошқа керек емес бізге. Шошқа бәрібір ештеңе бермейді. Сен бірдеңе жейсің бе мынаны? Жейсің бе мыналарды? Жемейтін боларсың сен. О, крипер. Кетші, жаныма тимей. Қайда? Мә, мына жақта не бар? О, достар, қараңыздар. Не болғанымыз? Мә, мықты. Жасыл топырақ. Мә, сар. Е, мықты, достар. Негізі бар ғой, мынандай жерлерде шахта болады ғой, достар, шахта. Қажы мына, мен негізі ауылды да түсінген жоқпын. Теп тегіс жерде тұр, қараңыздаршы ауылды. Так, мында сиыр бар. Сиырды алып кетемін үйге. Қой екеуін. Кеттік, тез тез жүріңдер артымнан. Кет, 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 үйге барамыз. Кет, кет, кет. Достар, сіздер жылдам жинап тастадың, жылдам жинап тастадыңыздар әтті 5 лайкты. Түсінген жоқпын өзім басында. Негізі менің видеоларым барғаннан онда 5 лайк жиналмайтын еді. Бір күнде, менікі бір күнде емес, тіпті 2-3 сағатта жиналып қалды ғой. Кіреміз, кіреміз ішке. Добро пожаловать, ваши друзья. Кел, кел. О, жап есікті. Хоп, хоп, хоп. Тимеде, хо. Енді, енді бір. Енді бір, хоп, болды. Достар, қараңыздар, баг. Осы түсінбеймін Майнкрафтта, да, осындайлар бар Майнкрафтта. Хоп. Так, болды. Мынаны өз қора өзім істедім мына затты. Енді так, енді бір затпен, бір сиырмен жылқы қамау керек, жылқы. Жылқы да керек болады. Так. Мына жақта жылқылар жүр, бір қара жылқы бар. Үш жылқы жүру керек. Айттым ғой, үш жылқы. Мен осы жерде өттім, анадан асып. Келіңдер, ей. Алып кетейін мына екеуін. Жүріңдер. Осылай жатырмын, осылай көрдім, дәл осындай болды. Ауылға жатыр енді. Қуанып кеттім резко іздеп жүргенде. Сосын құттай өзгерту енгіздім. Енді мына үйдегі мына аттағы жылқыларды өлтіріп тастады, жительдерді. Өлтіріп тастады. Мә, арттағы жылқыларға қарамаппын. Әңгіме ұрып кетіп. Кел, ей, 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 ей. Ертең ер тауып алып жатсам, мында мінемін ғой мына екеуіне. Өссін. О, неге жайылады осылар? Созылып 10 сағат. Тез, тез болды. Айта, сосын осыдан кейінгі, так, осыларды қамап тастағаннан кейін шахтаға түсетін боламыз. Ей, мынау қайда жылқы? Ой, бізге тек бір екі жылқы керек болды. Сен керек емессің. Так, кіріңдер. Кірмейсің ба, не? Точно кірмейсің? Жаман болады. Болды, бізде болды уже. Так, енді корова, кел мында. Олар қайдан келеді, а, вообще? Біздер уже қорамызды толтырдық, достар. Енді бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Кел, кел, ей, кел, кел, кір, кір, кір. Кіреміз, кіреміз, кел, кірей, кірей, жалмауыз. Кел, кір, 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 кел, кір, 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 кіршеш. Кел, кел, ей, пошумить. Қайда? Кірмейді өйстіп. Так, тоқта, мен малдың бәрін жинағаннан кейін видеоны қосамын. Так, достар, мінекей, біздер шахта тауып алдық. Шахта қазып, қазып, мінекей, мұнда заттар өте көп. Тек өліп қалмай нормально жүру керек. Давай, давай, бітшеш. Прокуда? Ох, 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 жаным, жаным, жанымды ұрттың сен менің жанымды, ей, жанымды ұрттың, шеше. Шошып кеттім ғой, е. Жаңа мында өліп қалсам. Қорқынышты, атып жататын сияқты бірдеңе. О, түсті бірдеңе. Бірдеңе, бірдеңе түсті. Е, жаман қорқынышты ғой мынау. Қорқынышты, достар. О, әрине, шахта таптық енді. Алмас тапқанша пауза қоятын бар мен сол. А, көмектесіңдер. А, о, көмектес. Сендер көмектесіңдер. Деп мындан. Короче, достар, біздер деген алмас таба алмадық осы шахтың ішінен. Өзі құтырған шахта екен. Бірақ алтын, мынандай көк бар ғой, алмазға ұқсайтын. Ондайлар таптық, қазір көрсетейін. Мынандай, мынаны бәрін қазып аламын. Қазір аяқтау керек уже видеоны сіздерге. Мінекей, алтын, мына жерде алтын. Мына міне железалар керек ол үшін. Сосын былай барып, осының бәрін қазып, қазу керек. Мына жақта алтын тұр. Бітеді, мына жерден бітіп қалады. Осының бәрін қазып барсам да, бірталай байлыққа кенелемін ғой. Көп тұрғандай болды. Осымен видеоны аяқтайтын болармыз. Давай ма? Короче, достар, сіздермен бірге болған YouTube Қазақ. Видеоны лайк басамыз, комментарий қалдырамыз. Келесі видео біздерде, так, жеті, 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 жетіден лайк болсын. Шығады сосын, 7 лайк болған соң. Мықты, мықты, мықты. Давай, достар, давай, давай. Аман есен жүріңіздер. Қазір